Өскеменде театр террасасы ашылды. Алғаш рет ашық аспан астында театр қойылымы сахналанды. Аталған шығарманың қоюшы режиссері Сергей Астраханцев. Іс-шараның мақсаты қандай? Мазмұны мен маңызы жайлы толығырақ тілші тарқатсын. Ашық аспан астындағы театр бұл көрермендерге қоршаған ортамен қарым-қатынас жасауға мүмкіндік береді. Олар шатырда орналасқан театрлық террасаға жайғасты. Пьеса написана в 2007 году. Пьеса 2007 жылы туындады, күтпеген жерден ойға келді. Кез келген пьесаны жазуға дайындық жұмыстары өте маңызды. 2 жылдың көлемінде жазылды. У нее получилась хорошая судьба. Сколько сил, день, ума в конце концов положить на то, чтобы помучительнее околеть! Басты рөлді сомдаушы Юрий Миронов, таланты жігіт өнерімен көрермендерің назарын өзіне аударды. Халық қалтқысыз қаһарманды қолдап қошемет қылды. Моноспектакль, это вам скажу так, это в первую очередь очень тяжелый труд. Моноспектакль был өте қиын, жұмыс оңай емес. Өйткені командамен жұмыс істегенде бір-бірімізді түсінеміз, қолдау көрсетеміз. Ал бұл жерде жалғыз, яғни сізге ешкім ештең айтпайды. Мен өмірден түгілген жігіттің рөлін ойнаймын. Оны сомдау маған қиынға түсті. Актерлардың дайындығы мен образдың шынайы шығуы уақыт пен кәсібилікті талап етеді. Десе де төгілгендер еш кетпеді. Жаңа қойылым көрермендерді айрықша әсерге бөледі. Көрерменге қызықтыру үшін, көрерменді тарту үшін осы айларда біз осыны ойлап таптық. Ашық аспандағы театрды осылай қойылымдар қоямыз деп. Бүгін «Почему люди» не деген спектакльмен біз ұсынып отырмыз. Алдағы уақытта ашық аспан астындағы театр жобасының аясында террасада қазақша қойылымдар да көрсетілмек, сондай-ақ камералық қойылымдар жоспарланған. Шынар Дүйсенғали, Мақсат Наумедов, Алтай Ақпарат.